19-20 ғасырдың басында Ұлыбритания, Ресей, Франция мен Қытайдың ғалымдары қазақ топырағынан алып кеткен құнды мұраларымыздың көшірмелері Алматыға келінді. Әр мемлекетке бытырап кеткен жәдігерлер ата-бабаның тарихи деректері мен мәдени өмірінің айнасы іспетті. Қалалық орталық мемлекеттік мұрағаттағы әлі ешкімге көрмеген тарихи кітаптарды Мирас Мұқаш көріп оқып келді. Мемлекеттік мәдени мұра бағдарламасы аясында Британ кітапханасы мен Корольдік Азия қоғамының қорынан алынған кітап көшірмелерінің құнына баға жетпейді. Өйткені 59 беттік қолжазба көне заманда Түркістан жерінен табылып, шекара асып кеткен. Әр құжат бір тарих деп айтуымызға болады. Мысалы үшін көңілімізді аударсақ, мынау ерік бітік көне түрік руналық жазбадағы қолжазба, бұл өте сирек кездесетін кітаптар. Мемлекеттік мұрағатта өткен көрме сөрелеріне күнбеті түспеген ерекше күтімдегі тарихи кітаптар да қойылды. Хафиз бен Жамидің, Низами мен Яссауидің 18-ші ғасырда басылған хикметтері сақталған бізде. Мәселен, мынау республикалық кітап қорының мұрағатында сақталған ерекше құнды кітап. Бұл Қожа Ахмет Яссауидің шығармалары Шағатай тілінде жазылған кітапты ереже бойынша ашып көруге болмайды. Бұл кітаптар өте құнды кітаптар болып саналады. Бұлардың ерекшелігі, не қарасаңыз, мына кітап сорақ дейді. Бұл кітап, мысалы, шамамен 19-шы ғасырдың басы, араб сөздерінің түсіндірмесі, сөздік, былайша айтқанда. Мұрағат қорына Цянлун патшасының сарайында сақталған көне карталарда өткізілген. Мұрағат қызметкерлері бұл Қазақ хандығының 550 жылдығына жасалған үлкен сый деп отыр. Өйткені өткенді ұмытпау бүгінгі өрелі ұрпақтың парызы. Мирас Мұқаш, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.